Бірер аптадан кейін көктем келеді. Тұрғындар күн-күрт жылынса, қардың жылдам еруінен үйлерден су басып қалама деп әлек. Бұл ретте Петропавлда қаланың шеткер аудандарынан ағұлпаны шығару жұмыстары қызу жүргізілуде. Қазіргі күні бұл мақсатқа 9 коммуналдық кәсіпорынның күші жұмылдырылған. Анатолий Баранов Павлов көшесіндегі 46-шы үйді 5 жылдан артық тұрып келе жатыр. Шуағын төгіп келетін көктемде бұл ой қала тұрғындары резенке етіктерін дайындап отыратын әдеттері. Күн жылығанда қар еріп, су басып қалмас үшін үйімнің маңайындағы қардан құтылған шалекпін дейді тұрғын. Это зима снежная была. Бұл қар ерекше көп жауды. Біз қанша тазалағанымызбен көктемге маңайдан қызыл су жүреді. Үйімізге кіріп, жер қоймаға іркіліп қалады. Кәсіпорындардың тасқынның алдын алу мақсатында келіп тазалап жатқандар үлкен көмек. Әйтпесе қар суы басып қалуы ғажап емес. Павлов Чернышевский көшелерін қардан тазартуға сол 808 және Коммунстрой сервис серіктестіктері кірісіп кеткен. Ақпан басталғалы әсіресе қаланың шеткері аудандарынан ағұлпаны шығаруға аса көңіл бөлініп отыр. Көктем ерте жетіп, үйілген қардың көбесі бірден сөгілсе, су жүріп кетуі мүмкін. Оның алдын алмасқа болмайды дейді мамандар. Қазір қала көшелерін қардан тазартуға 9 кәсіпорынмен 108 техника жұмылдырылған. Қыс басталғалы қаладан 544 мың текше метр қар шығарылды. Қызыл су кіреді-ау деген шеткер аудандарға көп көңіл бөлініп отыр. Бүгін Қопа және Береке аудандары мен Калинин көшесі де қардан ашылуда. Қаланың 4 шағын ауданына 4 кәсіпорын бекітілген. Олар барлық қарды шығарып біткенше үздіксіз жұмыс жасай береді. Коммуналдық қызмет жетті қарды тазалап тастасын деп қол қусырып отырған ойға алалықтар жоқ. Күректерін сайлап, олар да шамалары келгенше баспаналарының маңындағы ағұлпаны шығаруда. Очень рады, что приступила техника к уборке. Техниканың келгеніне қуаныштымыз, көңіліміз көпті болып отырған. Өзімізде аянбай көмектесеміз. Очень много снега в этом году. Биыл қар көп, бұл шағын ауданды кәсіпорындар жыл сайын келіп тазалайды. Бірақ біз тұратын түкпірдегі Февральский көшесіне жетпей кетеді. Бүгін келіп түстен кейін тазалап береміз деп уәде етті. Сондай-ақ коммуналдық қызметкерлер қала жолдарында көктайғақ болмас үшін инертті материалдар себуде. Бұл жұмыс Партизан көшесінде қызу жүргізіліп жатыр. Ол үшін 5 бірлік техника жұмылдырылған. Айту керек, жыл басталғалы Петропавл жолдарында 3000 текше метр тұз аралас құм себілген екен. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдыз Бекер, Мұқанов, муниципалдық телеарна.